Әлем әділетті прогресс үшін Біріккен ұлттар ұйымы орнықты даму мақсаттары жөніндегі кезекті саммиттің түпкі мазмұны осы бір түйінге сыйып кететін тәрізді. Өйткені Нью-Йорк төріндегі алқалы жиында дүниенің төрт бұрышындағы мемлекеттерді тең дамыту турасында көп айтылды. Айтпақшы, көшбасшылар диалогының бірінші сессиясына мажар басшысымен қатар Қазақ президенті тең төрағалық етті. Әзірге Қазақстан орнықты даму жөніндегі саммиттің бір сессиясын басқарған Орталық Азиядағы жалғыз ел. Әріптесім Тілеген Әбіш бұл күндері әлем назар ауған ақштан сөз алады. Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының 78-ші сессиясы аясында ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев орнықты даму саммитінің бірінші сессиясына қатысты. Осы жиында мемлекет басшысы орнықты дамуға көшуді жетілдіру және оның белсенділігін арттыру жөнінде өз ойымен бөлісті. Бұдан өзге Қасым-Жомарт Тоқаев Біріккен ұлттар ұйымының ғимараты қабырғасында бірнеше мемлекет басшыларымен жеке кездесулер өткізді. Орнықты дамудың мақсаты жөніндегі саммитке жиналған лидерлер әлемді құтқарумен әлек болудың әлдеқандай жоспары жоқ, тек әрекет ету керек дейді. Ал жер шарын жайлаған аштық, кедейлікпен күрес, денсаулық пен жайлы тұрмыс сапалы білім, индустрияландыру мен әлеуметтік теңсіздіктерді жою секілді мәселелер ұйымның 2015 жылы күн тәртібінде жазылған. Тек орындалуында олқылық көп. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша алға қойылған мақсаттардың осы күнге дейін тек 12% орындалса, 30%-ына қатысты іс-шара орнынан да қозғалмаған. Керісінше, кері кету бар. Біз ешбір елді елеусіз қалдырмаймыз деп аламыз да тұрақты дамудың мақсаттарын елемейміз. Сондықтан құрметті мырзалар, тұрақты дамудың мақсаттарын жедел айшықтайтын жаһандық жоспар керек. Жиынның төрағасы мажарлық әріптестермен бірге саммиттің алғашқы сессиясының тізгін ұстаған Қазақ президенті Қасым-Жомарт Тоқаев тұрақты дамуға қатысты тұрлаулы ойын отырыста ашық айтты. Орнықты даму қағидаттары біздің негізгі ұлттық стратегияларымыз бен бағдарламаларымыздың өзегін айналды. Бүгінде тұрақты болашаққа белсенді түрде инвестиция құйып отырмыз. Мемлекет бюджетінің 80% тұрақты даму мақсаттарына сай келеді. Біз тегін білім алудың және денсаулық сақтаудың баршаға қол жетімді болуын қамтамасыз етеміз. Жаңа әлеуметтік кодексте халықтың осал топтарын қорғау шаралары күшейтілді. Орталық Азия мен Ауғанстанда тұрақты дамудың мақсат мұраттарын баян ету үшін Қазақ президентінің аймақтық хаб құру жөніндегі бастамасы Біріккен ұлттар ұйымының біртұтас қағидаларын нығайтуға бағытталған. Бұл ретте халықаралық қаржы жүйесіне тың серпін беру керек. Себебі орнықты дамудың мақсаттарына жету үшін қаржы жүйесі таңдаулы елдерге ғана емес, барлық мемлекетке бірдей ықпал ету қажет. Біз Біріккен ұлттар ұйымының басшылығымен техникалық қолдау, ғылыми зерттеулер және қауіп-қатерлерді бағалау салаларындағы халықаралық ынтымақтастықты нығайтуға тиіспіз. Орнықты даму саласындағы мақсаттар бәріміз үшін жарқын әлемге жол ашады. Біз бірігуіміз және күш-жігерімізді арттыруымыз қажет. Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымының орнықты даму саласындағы тегеурінді әрі тиімді рөлін әрдайым қолдайды. Қазір климаттың өзгеруі азық-түлік және энергетикалық дағдарыстар орнықты дамуға ойдағыдай мұрша бермей тұр. Сондықтан халықаралық ұйымдар, бизнес өкілдері мен үкіметтер жасыл экономикаға жедел көшуде бірлесіп әрекет етуі тиіс. Бұл ретте Қазақ елінің қадамынық мақсат айқын. Мәселен, біздің елде 2014 жылы баламалы энергия көздерін шығаратын небәрі 26 нысан болса, қазір олардың саны 144-ке жетті. Еліміздің жасыл энергия саласындағы ұстанымын халықаралық сарапшылар да құптайды. Егер Қазақстан жасыл энергетика саласына серпін берем десе, онда баламалы энергияның бір көзі саналатын атом энергиясында ұмытпаған абзал. Ал атом станциясы туралы айтқанда оның қауіпсіздігіне кепіл болатын жаңа технологияларында қазір қарқынды әрі сапалы дамып жатқанын айтуымыз керек. Қазақ президенті көтерген бастамалардың бәрі бас хатшы алға қойған 6 мақсатпен түгел асасып жатты. Ал Қазақ елі тұрақты дамудың мақсаттар жөніндегі саммиттің бірінші сессиясына төрағалық еткен Орталық Азиядағы жалғыз мемлекет. Саммитке қатысқан ел басшылары жиын соңында мұратқа жетудің мақсаттарын міндеттейтін декларация қабылдады. Мемлекет басшысы мажарлық әріптестер мен бауырлас елдер арасындағы тарихи және мәдени байланыстарға негізделген стратегиялық серіктестік пен күн тәртібіндегі халықаралық мәселелер төңірегінде пікір алмасты.
Еліміздің Мажарстанмен тығыз ынтымақтастық орнатқанын атап өткім келеді. Тараптар арасында өте сенімді, дәстүрлі байланыс қалыптасқан. Біз екі жақты ынтымақтастықтың қазіргі деңгейін жоғары бағалаймыз. Осы сәтті пайдаланып сізді Қазақстанға сапармен келуге шақырамын. Сонымен қатар, Түркі мемлекеттері ұйымының саммитінде премьер-министр Виктор Орбан мырзамен кездесеміз деп үміттенемін. Мемлекет башты Словения президенті Наташа Перс Мулсарменді келісі жүргізді. Тараптар сауда экономикалық, көлік, логистика, фармацевтика және IT индустрия саласындағы ықпалдастық жайын талқылады. Қасым Жомарт Тоқаев әріптесін келер жылы Астана халықаралық форумына қатысуға шақырды. Қазақстан Каспий теңіз аймағындағы стратегиялық серіктесі Иранмен екі жақты қарым-қатынастарды нығайтуға қашанда мүдделі. Келіссөз барысында екі ел басшылары қазіргі қатынастарды одан әрі дамыта отырып, көлік, логистика және сауда-саттық салаларында кешенді шаралар қабылдау тетіктерін пысықтады. Қазақстан мен Иран арасындағы өте жылы қарым-қатынас қалыптасқан. Біз осы байланысты одан әрі баянды етуге мүдделіміз. Бауырлас әрі көрші елмен экономиканың әр саласында әріптестікті нығайтамыз. Екі елдің әр саладағы әлеуеттері өте зор. Соның пайдасын екі елдің халқы бірдей көруі тиіс. Мемлекет басшысы Астана халықаралық форумына Финляндиялық әріптесі Саули Ниинистөнді шақырды. Мұндай ықылас Эстония президенті Аллар Кариспен кездесуде де айтылып, тараптар бірін-бірі өз елдеріне ресми сапармен келуге шақырды. Жалпы саммит аясында болған мұндай екі жақты кездесулер жедел өтсе де, тараптардың дені екі жақты ынтымақтастықты тереңдетіп, әр салада әріптестік орнатуға дайын екендіктеріне пейіл танытып үлгеріп жатты. Тілеген Әбішев, Мақсат Тастанбеков, Асылбек Құспанов, Жібек жолы, Нью-Йорктен. Сеулде Орталық Азия елдері мен Корея Республикасы арасындағы ынтымақтастыққа арналған парламент спикерлерінің кеңесі өтіп жатыр. Жиынға мәжіліс төрағасы бастаған бір топ депутат қатысты. Ерлан Қошанов аймақтағы елдермен байланысты бекемдеу Қазақстанның сыртқы саясаттағы басым бағытының бір екенін айтты. Сондай-ақ өңірдегі қауіпсіздік мәселесінде естен шығаруға болмайтынын атап өтті. Мәжіліс спикері алдағы уақытта Орталық Азия мемлекеттері назар аударуға тиіс бірқатар саланы да атады. Президент Қасым Жомарт Тоқаев алдағы 10 жылдықты Орталық Азия өңірі үшін аса маңызды кезеңге айналады деп санайды. Бұл ретте біздерге өз экономикалық мүмкіндіктерімізді, ортақ әлеуетімізді барынша пайдалану өте маңызды. Ынтымақтастығымыздың өзекті мәселелері қатарында климаттың өзгеруіне қарсы күрес, қоршаған орта мен биоалуан түрлілікті сақтау, су ресурстарын, соның ішінде трансшекаралық ресурстарды тиімді пайдалану мен қорғау болуға тиіс. Ауа райы тосын мінез танытқанда үкімет тосырқап қалды. Биыл егін бітік болмауы мүмкін. Жаз бойы жаумаған жаңбыр жиын терім кезінде толассыз жауғандықтан алқаптың біраз бөлігі жарамсыз болып қалған. Енді қолдан келер жалғыз амал солтүстік өңірлердегі шаруаларға қолдау көрсетіп, барды сақтап қалу. Нысаналы ғыл тарқатып айтады. Үш ай бұрын 16 миллион тонна бидай орудан үміттедік. Бұл бұрынғы ауыл шаруашылығы министрінің болжамы болатын. Бірақ көп уақыт өтпесе де көрсеткіш кеміп кетті. Жаңа министр жаңаша мәлімет айтты. 16 миллион тонна астық бастырылды. Орташа өнімдік гектарынан 4,5 центнер құрады. Салыстыру үшін айтып кетсем, өткен жылдың осыған ұқсас кезеңінде 11,6 миллион гектар, немесе 72,8 жиналған болатын. Егіннің бітік болмауына диқандар кінәлі емес, кінәрат жаңбырдан. Үш аптадан аса жауын себелеп, алқаптар суланған. Осы себепті диқаншы Максим биыл мақсатына жете алмады. Толассы жауын салдарынан жоғары сапалы бидайы мал жеміне айналған. Жарамдысы 600 гектардың жартысынан астамы ғана. Борщевую кампанию мы должны были закончить к 1 сентября. Біз егін жинау науқанын 1 қыркүйекке дейін аяқтауымыз керек еді. Өйткені тамыз айының ортасына дейін орып қойғанбыз. Жартысын ғана теріп үлгердік. Жартысы жаңбырдың астында қалды. Бұндай жағдай 10 жыл бұрында болған еді, бірақ ол кезде қар астында қалған. Көктемде ұнтақтап алғанбыз. Қазіргі жағдайда алдымен субсидияны кешіктірмей төлеуі тиіс. Екінші, несиенің пайыздық мөлшерлемесін тоқтатқаны дұрыс. Әкімдердің дерегінше 3 миллиондай гектардың дәні өнген. Енді өнім гектарына 3 центнерден төмен алынады. Ауа райына қарсы амал болмаса да шаруаларды қолдау қолдан келуі тиіс. Алдымен астықты кептіруге 73 мың тонна дизель отыны керек. Премьер-министр литрінің бағасын 250 теңгеден асырмай қамтуды тапсырды. Бұның сыртында бірсыпыра жұмыс тағы бар.
Холдингом Байтерек. Байтерек холдингі несиелер бойынша қарыздарды қайта құрылымдап, қолайсыз ауа райынан зардап шеккен фермерлер үшін айыппұл санкцияларын салмай, азық-түлік корпорациясының желісі арқылы тауарлық несие мерзімдерін ұзартып отыр. Ауа райының қолайсыздығы форс-мажорлық жағдай ретінде танылуы тиіс. Субсидияларды толық көлемде төлеу керек. Осындайда ілік болса, іліп әкетер әккілердің де әрекетін бақылау керек. Себебі астық қабылдау пункттері мен астық кептіру кәсіпорындарының тарифті көтеруіне жол бермеу маңызды. Қазір онсыз да кей өңірлерде ұн бағасы 5000 теңгеге шарықтап, халық қалтасын қағып, наубайханалар нанды қымбаттатудың сәл алдында тұр. Нысаналы Ағыл, Төлеген Бесенбаев, Саят Тастанов, Райымбек Биғожаев, Жібек жолы. Шығынға батқан шаруалардың жанайқайы парламент қабырғасында да талқыланды. Я көмек көрсетілет, есесіне экспорт азаят. Ауыл шаруашылығы вице-министрінің айтуынша, сыртқа тасымалданатын астық көлемінің кемуі елімізді тұрақты нарықтардан айыруы мүмкін. Бірақ ішкі нарықта ешқандай тапшылық болмайды. Өзге де жаңалықтар. Қыс қырастында кей өңірлердің дайындығы тіптен сын көтермейді. 3000-дай тұрғын үйде қысқа әзірлік әлі күнге дейін жоқ. Әсіресе Маңғыстау облысы мен Шымкент, Алматы қалалары қаннен қаперсіз отыр. Әлеуметтік нысандарды жылуға қосу жұмыстары тым баяу. Бұл тұста Абай, Ақтөбе және Атырау облыстарында 62 денсаулық сақтау нысанының қысқа дайындығы сол қыс айларында басталатын тәрізді. Себебі жылу желілерін жөндеу әлі күнге дейін басталмаған. Маңғыстау облысына екі жобаны іске асыруға 3,5 миллиард теңге бөлінді. Бүгінгі таңда жоспарланған 5-1 шақырымның тек 100 метр түсілген. Құбыр өнімдерінің қажетті көлемі болмауда. Осындай жағдай солтүстік Қазақстан облысында да байқалады. Петропавл қаласында бір жоба бойынша жоспарланған 1-3 шақырымның 200 метр ғана түсілген. Бұдан басқа Шығыс Қазақстан, Қарағанды және Қызылорда облыстарында екі жобадан сондай-ақ Шымкент қаласында бір жоба бойынша жоспардың орындалуы 70%-дан төмен. Жауапты органдар қанша жанталасса да қауіпті қалалар бар. Олардың қатарында Ақтау, Теміртау, Екібастұз, Жезқазған және Риддер шаһарларындағы шаруа энергетика министрлігінің назарында. Олар жылу нысандарына күнбе-күн тексеріс жүргізіп, жылыту орталықтарындағы жұмыс барысын бақылап отырғандарын жеткізді. Өткен қыста елдегі бірнеше қала қысылып қымтырылып, шықпа жаным шықпамен зорға шыққан. Ал биыл кешегінің кебін кимес үшін барлық аймақтар жанталасып әлек. Мәселен, Ақтөбе облысында жылу желілерінің 40% тозған. Қалған 60%-ның жағдайы қанағаттанарлық деңгейде. Алдағы 5 жылда қаладағы жылу жүйелерін жаңғыртуға 22 миллиард теңге бөлінген. Өңірдің қысқа әзірлігі туралы тілші тарқатады. Ақтөбедегі жылу электр орталығындағы жөндеу жұмыстары 3 жыл бұрын басталған. Биыл жылыту қазандығы мен турбоагрегаттарды қалпына келтіруге 1 миллиард теңге жұмсалды. Сондай-ақ қуаттылығы 100 гигакалоритті жаңа қазандық салынып жатыр. Қазіргі уақытта станцияда құбырлардың 43,3%-ның тозығы жеткен. Инвестициялық бағдарламаны қайта қарап шықтық. Мемлекет басшысының тапсырмасын жүзеге асыру мақсатында табиғи монополияды реттеу департаментіне қолданыстағы тарифті өсіру жөнінде ұсыныс жолдадық. Коммуналдық мекеме 2030 жылға дейін жылыту агрегаттарын толық жаңартуы тиіс. Бұл мақсатқа 22 миллиард теңге қарастырылған. Алайда мамандар қаражат тозған желілердің 34%-ын ғана жаңартуға жетеді дейді. Сондықтан қосымша инвестиция тарту үшін тариф саясатын қайта қарауды ұсынады. Если говорить по тарифам, тариф мәселесіне тоқталып өтсек, баға өсті, 1 гигакалорий 6637 теңге, яғни тариф 15-23%-ке дейін көтерілді. Ақтөбе облысы бойынша жылыту маусымына дайындық жұмыстары қазір уақытылы жүргізілуде. Нысандардың 96% дайын. Бюджеттік ұйымдар 32 мың тонна қатты және 2 мың тоннаға жуық сұйық отынмен қамтамасыз етілген. Не, котельнимен у нас проблем нет. Біздің орталықтандырылған қазандықтардың барлығы газбен жылытылады. Көгілдір отынмен ешқандай проблема жоқ. Барлығы кесте бойынша жүріп жатыр. Қалаға қызмет көрсететін негізгі кәсіпорын Ақтөбе су энерджи груптың мәліметі бойынша олардың қарамағында 25 қазандық бар. Оның 22-сі жөндеуден өткен.
жылу әлеуметтік нысандарға 1-ші қазаннан бастап беріледі, ал тұрғын үйлер 15-ші қазаннан бастап қосылады. Облыс орталығында 2000-ға жуық көпқабатты тұрғын үй болса, олардың 1,5 мыңы орталықтандырылған жылумен қамтамасыз етілген, қалғандары автономды қазандықтармен жылытылады. Зұлқарна Ермұратұлы, Жібек жолы, Ақтөбе облысынан. Петропавл жылу электр орталығының жаңадан салынып жатқан мұржасы қайта бұзылып жатыр. Өйткені бір жыл бұрын құлаған құбырды қисық қалапты. Сондықтан сарапшылар құрылысты жалғастыруға болмайды деген байлам жасады. Петропавл жылу электр орталығындағы мұржа былтыр наурыз айында опырылып түскен еді. Оның бір бөлігі қазандықты басып қалып, өкінішке қарай бір жұмысшы қаза тапқан. Құлаған құбырдың орнына жаңасы салына бастады. 180 метрлік мұржа келесі жылы пайдалануға беріледі деп жоспарланып отыр. Оған дейін түтін 150 метрлік ескі екі мұржалар арқылы шығады. Жауапты мемлекеттік мекемелердің қыс алдындағы қам-қарекетін арнамыздың үкіметтегі мобильді студиясында да талқыладық. Көпшіліктің көкейінде жүрген сауалдарға энергетика вице-министрі Жандос Нұрмағанбетов жауап берген еді. Сұхбатты назарларыңызға ұсынамыз. Жылыту маусым бүгін. Біраз әңгіме айттыңыздар, біраз есеп бердіңіздер. Жылыту маусымына дайындық қалай енді? Қазір ақпарат агенттіктерді оқып отырсам, біраз өңірлер жылыту маусымына дайындық енді ойдағы да емес. Яки енді бір кемшін тұстары бар дегеніз. Өз аузыңыздан естісек, дайындық қалай, қандай проблемалар бар? Сұрағыңызға көп рахмет. Дайындық жұмысы жақсы деңгейде деп санаймыз. Қысқы мерзімге облыстар, қалалар дайын. Енді бұл жерде журналистердің сұрап отқанса, кепілдік бере аласыз ба? Кепілдік ешкім бере алмайды, өйткені жабдықтардың бәрі көп жыл болып тозған. Соны жөндеу жұмыстарының бәрін жасап, осы қыстық мерзімге дайындап қойдық. Бірақ қай жерде апат болуы мүмкін, ол темір болғаннан кейін әр жерде сынып қалуы мүмкін. Сол сұраққа біз жауап бергенбіз, жалпы кепілдік бере алмаймыз деп. Бірақ та салыстырған кезде алдыңғы жылдарға салыстырсақ, дайындық барысы өте жақсы. Өйткені қаражат көбірек бөлінді. Облыстардан, республикадан бюджеттен ақша бөлінді. 7 миллиард па? Мысалы келтірейік, Екібастұзға 7-4 миллиард біз арқылы кетті. Риддер қаласына 7-2 миллиард біз қаражат. Енді кеше Маңғыстауға Маекке 4-9 миллиард резервтен бөлінді. Одан басқа жекеменшік станциялардың иелері өз ақшаларын салып жатыр. Енді тариф өзге қателеспесем, акционерлердің де қаржысы тартылған. Әрине. Мемлекеттен қаражат салынып жатыр. Өйткені тарифтерден де кішкене көтерілді биыл станциялардың тарифтері. Сол қаражат есебінен жөндеу жұмыстары уақытылы жүріп жатыр. Уақытылы жүріп жатыр. Енді кейбір қалаларда мысалы мысалы келтірейік, там бір ай кешігіп келе жатқан мысалы нысандар бар. Жезқазғанда немесе мына Риддерде жұмыстарды кешірек бастадық, айту керек. Оны заңды мәселелерін шешіп алып дегенше, қаражат бөлім дегенше қиыншылықтар туындады. Соған байланысты бір ай кешіктіру қазандықтар бойынша бар. Бірақ та жалпы бастап кету үшін мына құралдардың негізгі тізімі дайын. Сондықтан жылыту маусымы уақытылы басталады. Ал резервке болатын қазандықтар және құрал жабдықтар, олардың бәрі қазан айына дейін бітіп, соны қысты жақсы өтеміз деп сонда жоспармен келе жатырмыз. Жоспар? Жоспар. Тек жоспар? Жоспар. Алаңдауға негіз бар ма енді өзіңіз маман ретінде? Енді көп жылдар бері түйінделген жиналған проблемалар бар. Ол жұмыскерлердің тізіміне байланысты, жұмыскерлердің деңгейіне байланысты, айлығына байланысты. Сондықтан да әрине енді қаржы бөлініп жатса, қажетті деңгейде, жаңа өзіңіз айттыңыз, акционерлердің де күш тартылған, жергілікті бюджет, мемлекеттік бюджет бар. Бұл жерде бір жылда бүкіл станцияны дайындап шығу өте күрделі мәселе. Мысалы, Екібастұзда бір жылда толығымен енді былтыр шаруа болғаннан кейін биыл толығымен ауыстыруға мәжбүр болдық, соның бәрін жасап тастадық. Бірақ та басқа қалаларда басқа жылу электр орталықта кезең-кезеңмен жасалады. Биыл мысалы 2-3 қазандықты күрделі жөндеуді жұмыстын жүргізіп, келесі жыл тағы да 2-3 жүргізіп, одан кейінгі жылғы 2-3 жүргізіп, сонда мысалы 3-4 жылда жақсы тұрақты жұмыс жасаса, осындай жөндеу күрделі жұмыстарын. Яғни сол
уақытта ғана толық кепілдік беріп, осылай бәрін шештік деп айтуға болады. Еліміз бойынша барлық өңірдегі қазандықтар тозығы жеткен депсіз. Иә. Енді жаңадан салған станциялар бізде бір-екеуі ғана. Атырауда салынды, қазір Қызылорда салынып жатыр, Түркістан облысы салып жатыр. Бірақ та көп станциялар ол Совет үкіметінің кезінде салынған станциялар. Теміртаудағы ТЭЦ жіті бақылауда, ерекше назарда. Иә. Бұдан бөлек тағы басқа қай өңірлер жаңағы Жезқазған дедіңіз, Риддер дедіңіз? Жезқазған, Теміртау, Риддер екібастұз қалалары жалпы, енді Ақтау қаласы, осы бес қаланы атап айтып кетер едім. Осы қалалардың басшылығымен арнайы байланыстамыз, мамандар барып тұрады. Осы қалалардың жұмысын бәрін қадағалап отырмыз. Жақсы, енді тағы да басқа тақырыпқа сәл ойыссақ, мынау енді көгілдір отынмен қамтамасыз ету Астана маңын түгелдей. Осы бағытта қандай жұмыстар атқарылды? Астанаға газ келді, магистралды газ келіп, қазір қала бойынша құбырлар салынып жатыр, бірте-бірте аудандар қосылып жатыр. Одан басқа қалада тұрғызылып жатқан нысандар, олардың бәрі мынау газ қазандықтарына, жеке газ қазандықтарына қосылу көзделген. Сондықтан газ келді деп есептеп отырмыз. Өйткені нысандар бірте-бірте қосылып жатыр, газдың көлемі, тұтыну көлемі өсіп жатыр жылдан жылда. Одан басқа мына үшінші жылу электр орталығы құрылысы биыл бітеді, қосылу осы жақын арада көзделген, ол да газға қосылады. Одан басқа екі газ қазандығы, үлкен ірі газ қазандығы соғылып жатыр, оларды бірте-бірте кезең-кезеңмен қосылатын болады. Сондықтан газдандыру мәселесі қарқынды жүріп келе жатыр деп айтуға негіз бар. Жақсы, түсінікті. Жандос емесін уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Алдағы уақытта енді қысын сүйреп қыста келе жатыр ғой бұйырса. Сол уақытқа қарай өзіңізбен тағы тілдесіп, жағдайды тағы да білетін боласыз. Көп рахмет. Елордада Қазақстан тарихының көп томдығын дайындау бойынша кеңес өтті. Жиында ғылым және жоғары білім министрі, жаңа академиялық басылым томдарының жетекшілері президент ұлттық құрылтайдың екінші отырысында қойған міндеттерді орындау туралы баяндады. Еске салайық, қазіргі замандағы ғылым талабына сай Қазақстанның көп томдық тарихын әзірлеу бастамасын Қасым-Жомарт Тоқаев «Тәуелсіздік бәрінен қымбат» атты мақаласында көтерген еді. Отырыс соңында алдағы жұмыстардың бағыттары айқындалды. Өзге жаңалықтар, Шығыс Қазақстан облысына қарасты Риддер қаласындағы жалғыз қазақ мектебі жабылады деген ақпарат қоғамда қызу талқыға түсіп жатыр, бірақ билік өкілдері мұның алып қашпа әңгіме екенін айтып ақталуда. Мәселенің анық-қанығы тілші материалында. Шаңырақ білім ордасының ғасырға жуық тарихы бар. Екі ғимараттан тұратын мектептің жай-күйі мәз емес. Өткен жылы алаңдаушылық білдірген ұстаздар қауымы мектептің апатты жағдайда тұрғанын айтып, жаңа ғимарат сұраған. Осыдан соң билік өкілдері жөндеу жұмыстары үшін 50 миллион теңге бөлуге уәде етіпті. Таяуда ғана арнайы құрылған комиссия келіп, ғимарат күрделі жөндеуден өту керек деген шешім шығарған. Бірақ ғимарат апатты жағдайда деп танылмаған. Ғимаратқа жедел күрделі жөндеу жұмыстарын жасау керек. Қазір сметалық құжаттар дайындалып жатыр. Ал оқушылар әзірге басқа жерде білім алуға мәжбүр. Бірақ мектептің жабылуы жайында ешқандай әңгіме жоқ. Тек балалар уақытша өзге ғимаратқа көшірілді. Шаңырақтағы шәкірттер жаңа салынған нөмірі 11-ші мектепке ауысқан. Ғимарат 600 орынға есептелген екен. Өткен жылы ғана пайдалануға берілген бұл мектеп одан да көп оқушыны қабылдай аламыз деп отыр. Біз осы сұрақтың басы қасында жүргенімізге 9 ай болды. Бұл мәселе осыдан бір ай бұрын шешіліп, бүгінгі таңда Шаңырақ мектебі өзінің лицензиясымен, ұстаздар қауымымен, өзінің оқушыларымен уақытша жаңадан салынған 11-ші мектептің корпусына оқу үшін көшірілді. Алайда мектеп ғимараты осынша халге түскенше жауаптылар қайда қарады деген сұрақ көкейде қала бермек. Ал Шаңырақ мектебінің жөндеу жұмыстары келер жылы қажетті құжаттар облыс әкімдігімен бекітілген соң ғана басталмақ. Мұхтар Өміртай, Жанар Асылханова, Жібек жолы. Жалпы елдегі 8 облыста 42 мектеп қысқа дайын емес. Соның 24-інде күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Сол мектептердің барлығы қай өңірлерде орналасқан дәл қазір картадан көріп тұрсыздар. Енді көш басында Абай облысы, бұл жерде 10 мектеп, Атырау, Алматы қалалары осы тізімде. Одан кейін Астана, яғни елордамыз мұнда 5 бірдей мектеп оқушыларға есігін айқара аша алмай отыр өкінішке қарай. Ақтөбе мен Шымкенттің білім ордаларында да әлі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр.
Жалғастырамыз, я, қазір әлем қысқа күнде 40 құбылады. Қауіптің қашан, қайдан келетінін тап басып айту мүмкін еместей көрінеді. Тек қолдан келетіні етек жеңімізді қымтап, шекара шебін әлсіретпеу. Қазақ әскеріндегі жаңа құрылымдарда ел тыныштығын күзету үшін құрылып жатыр. Солардың бірі Ақтаудағы сүңгуірлер ротасы. Әріптесім Айым Балтабай сарбаздардың жаттығуын көріп келді. Әскери сүңгуірлерге артылатын жауапкершілік жүгі ауыр, сондықтан қызметіне сай соңғы үлгідегі техникамен жабдықталып, мұздай қаруланған. Әрі су астында емін-еркін қимылдау үшін арнайы оттегі баллондармен тыныстайды. Арнайы жасақ лаңкестер басып алған кеме немесе теңіз инфрақұрылымына артық дыбыс шығармай жақындап, жаудың көзін жоюға машықтанған. Осындай қауіп-қатердің бел ортасынан табылатын сарбаздың бірі аға матрос Заманбек Бақтыгереев. Оның жауапты әрі қатерлі қызметте жүргеніне 3 жылдан асты. Кезгеген әскерлерден бұрын бірінші келіп, біздің ең басты мақсатымыз қатерге толы олар ас, кез келген уақытта күндемей, түндемей команда түскен жағдайда біз всегда дайынбыз. Әскери сүңгуірлер қазақстандық зауытта құрастырылған оқу-жаттығу кешенде қысы жазы кәсіби білімін шыңдайды. Жағалауда тұрған нысанның биіктігі 14 метрге жуықтайды. Сүңгуірлер су астындағы іс-қимылдарды осында қайталап жаттығады. Бұдан бөлек арқанмен көрмелеп шығу, бөлме ішінде бекінген қарсыластың көзін жою сынды тапсырмалар үнсіз әрі мейлінше жылдам орындалады. Судың астынан келеміз, біз ешкім байқамау керек біздің келгенімізді. Түнде келеміз және де біздің гидрокостюмдар ол қара түс болғандықтан кейін, қара түс болғандықтан кейін бізді ешкім көрмейді. Су астында ататын өзінің арнайы пистолеттері бар. СПП-1 деп аталады. Осылайша сүңгуірлер десантты шабуылдаушы топқа жол ашады. Одан әрі плацдармға бекініп, жауды талқандайтын осы күштік құрылым. Теңіз десанты әскерінің жаттығуы да осал емес. Ала жолақ жейделі сарбаздар күніне жағалау жиегімен бірнеше шақырым жүгіреді. Одан әрі қарумен және атыс құралынсыз жекпе-жек ұрыс тәсілдеріне машықтанады. Бұрында Каспий теңізін тек қана телевизордан ғана көретін. Мен қазір десантты шабуылдау батальонында қызмет етіп жатырмыз. Және де біздің жаттығулар осы Каспий теңізі жағасында болады. Бұл жаттығулар бізге алдағы уақытта өз пайдасын тигізеді деген ойдамын. Десантты шабуылдау әскерінің құрамы әр жарты жылда жас сарбаздармен толығып тұрады. Олардың алды таяуда Ақтау теңіз портында өткен тактикалық жаттығу кезінде кәсіби шеберлігін байқатып үлгерді. Айым Балтабайқызы, Берік Сұлтанов, Жібек жолы, Ақтаудан. Атырау көшелерінде қаңғыбас иттер қаптап кеткен. Қауіптенген ата-аналар балалар үшін алаңдайды. Тіпті далаға шығудан қалдық деп назалы. Ал аймақта ит мысықтарды аулап күтіп бағу үшін қазынадан 372 миллион теңге бөлінген. Бірақ қыруар қаржыдан халыққа тиер пайда болмай тұр. Тақырыпты өңірдегі әріптесім тарқатып айтады. Динара Орынтайды екі апта бұрын қаңғыбас ит қауып алған үрейленген келіншек содан бері үйден шығудан қалды. Айтуынша қала көшелерінде қаңғыбас иттер қаптап кеткен. Мені осыдан екі апта бұрын ит қауып алды. Енді мынау деген масқара, қалада ешқандай жүре алмаймыз, бала шағаны мектепке жібере алмаймыз. Көшеде толып жүрген 5-6 иттен қосылып жүреді. Енді заңды да күшейтіп тастады, жануарларға тиіспеу керек деген. Егер ол баланы қауып алса, әр адамды қауып жатса, ол өте қауіпті деп ойлаймын. Сол үшін шараны қолдансын енді, итті қорғайтындарға айтарым, иттерге қарап жүрсін, алсын, қорғанысын тапсын. Оларға жағдайын жасасын, содан кейін барып қорғасын. Бұл қаладағы бір ғана жағдай емес. Жыл басында итке таланған 8 жасар бала ауыр халде жансақтау бөліміне түскен. Қала белсенділері өзекті проблеманы тез арада шешу керек дейді. Қаншама бала таланып жатыр. Ол заңның ішінде ешқандай да адамның баланың құқығы ешқандай қорғалмаған. Бұл жерде тек қана бір тарап иттің құқығы қорғалғанда, бұны дереу қолға алу керек деп ойлаймын. Себебі бөлініп жатқан қаражаттан ешқандай халыққа пайдасы көрінбей жатыр, нәтиже көрінбейді. Заңға өзгеріс керек. Елімізде қаңғыбас иттерді атуға заңмен тыйым салынған. Олардың көбеюін шектеу тек кастрация арқылы жүргізіледі. Бұл үшін әрбір итке 22 мың теңге жұмсалады. Айта кетейік, былтыр жергілікті бюджеттен 4 аяқтыларды күтіп баптауға 59 миллион теңге бөлінсе, биыл бұл қаржы 6 есе артып 372 миллион теңгеге жеткен. Биылғы жылы 11 мыңнан астам ит ауланды. Оның ішінде жаңағы облыс бойынша мыңнан астамы жаңағы стерилизация, кастрация жұмыстары жүргізіліп, қоршаған ортасына қайтадан жіберілді. Қалған ит бастары жаңа агрессиялық мінез-құлқына пайда болуына байланысты жаңа жансыздандырылды.
Атырауда өз еркімен ондаған ит асырап отырған тұрғындар да бар. Олардың басым көпшілігі шығындарын өздері көтеріп отыр. Сондай-ақ оқшаулау орталықтарындағы ит пен мысықтарға еріктілер жиі қолдау көрсетіп тұрады екен. Жұлдыз Қайратқызы, Фархат Тәжібаев, Жібек жолы, Атырау облысынан.